Бәріңе сәлем, біз Қазақстандағы ең көп подписчигі бар арналар туралы да, Қазақстандағы ең көп подписчигі бар блогерлар туралы да видео түсірдік. Енді бүгінгі видеода тек қазақша түсіретін, қазақ тілді арналар туралы айтатын боламыз. Тобон қазақ тілді ютуберлер, қазақ ютубының королі кім екенін білетін боламыз. Сен бірінші видеоны соңынан көріп ал, және видеоны айтын болса, міндетті түрде лайк бас. Арнада подписчик аз деп менсінбей кетіп қалма, тіркелуді де ұмытпа. Болашақта көптеген қызықты видеолар шығатын болады. Әсіресе өздерің қалаған және өздерің танитын ютуберлердің табысы туралы айтатын боламыз. Ендеше мен көп созбайын, видеоны тезірек бастайын. Подписчиктер саны бойынша 10-шы орындағы арна Ажлу KZ Live 432 мың подписчигі бар. Негізінде бұл Али KZ-тің екінші арнасы екенін білемін, бірақ та ол Ажлу KZ деп жазғандықтан Ажлу KZ деп оқып тұрмын. Жаңа ғана өзім айтқандай, бұл Али KZ-тің екінші арнасы, Live арнасы, бірақ Live деген оның тек қана аты. Себебі бұл арнада Али KZ өзінің бірінші арнасындағыдай ойын түсіре береді. Әрине арасында болып тұрады, кейбір видеоларында реакция түсіреді және влогтар түсіреді, бірақ та арнаның 80% ойындар, ештеңе өзгерген жоқ. 9-шы орынға 476 мың подписчигі бар тағы бір летсплейщик келіп жайғасты. Q-Bro, қалайсың бро? Летсплейщиктер не істейді? Әрине ойын ойнайды. Бұларда да ойын арнасы. Әсіресе Free Fire'ды айдайды. Free Fire'ды айдайды дегенде, мен ол Free Fire'дан бәрін қырып жойып топ бір алады деп тұрған жоқпын. Ол Free Fire'дан сундук ашуды айдайды. Free Fire алмаз, Free Fire алмаз, алмаз, Free Fire. Q-Bro басқа да ойындарды түсіреді әрине, бірақ аз. Сонымен қатар бұл ютубер рэпер, бірақ әлі күнге дейін бірде-бір рэперін естімеппін. 8-шы орында Noni KZ 803 мың жазылушысы бар. Тағы да летсплейщик, қазақ ютубын ойын жаулап алған. Өздерің көріп тұрғандай, ол көбінесе GTA ойнайды. GTA-дан скилл тесттер мен бетке-бет деген сияқты видеолар түсіреді. Бұрындары Noni KZ пен Али KZ бір-бірімен конкурент болатын, бірақ та Али KZ Noniға шаң қаптырып кетті. Бұл арна туралы басқа ештеңе айта алмаймын, тезірек келесі арнаға кеттік. 512 мың подписчигі бар ғажап пен сұмдық арнасы 7-ші орынға келіп жайғасты. Бұл арнада бұрын дыбыс сапасы өте нашар болатын. 500 мың подписчикке жетіп, наконец-то микрофон алған ғой деймін. Соңғы кездері дыбыстары жақсарыпты. Өздерің көріп тұрғандай, бұл арнада дін туралы және де тағы да басқа қызықты ақпараттар туралы түсіреді. Бұл канал туралы басқа ештеңе айтпай қойын, әйтпесе комментарияда сұрач басталуы мүмкін. Мен тез келесі арнаға кетіп қалайын. Хайповщик Ава Адикус 6-шы орынға келіп жайғасты. Ода қазіргі күнде 613 мың подписчик бар. Біреулерің байқадыңдар, біреулерің байқамадыңдар. Ол не трендте, не танымал болып жатыр, соны түсіре береді. Адамдар одан не естігісі келеді, тура соны айтады. Өзінің ойы жоқ сияқты. Және де видеоларын нақтылап, внимательно қарасаңдар, ол өзінің подписчиктерін ақымақ санайтын сияқты. Соны байқайсың егер дұрыстап көрсең. Жарайды, оны тек жамандай бермейін. Ол арнаның жақсы тұстары, әрине видеоның сапалары, камерасы, микрофоны бәрі жақсы, видеоны өте сапалы түсіреді. Тағы да карантин кезінде подписчик пен просмотрды көріп алған тамақ істеу туралы арна. Гүлжанат Нұрышева да қазір күні 710 мың подписчигі бар. Жаңа ғана мен айта кеткендей, ол арнада неше түрлі тамақтар туралы түсіреді. Тамақты қалай пісіру керек, қандай тамақтар әдемі, қандай тамақ дәмді. Әрине, бұл арнаны жаман деп айтып жатқан жоқпын, видеолары өте сапалы және дәмді сияқты тамақтар істейді. Дәмді емес па білмеймін, жек көрмеппін. Нұр Channel, Нонидің орнын басқан Али KZ-тің жаңа конкуренті. Ода қазір күнде 777 мың подписчигі бар. Оның Джонни туралы видеолары өте қатты танымал болды және көп просмотрлар жинайды. Осының арқасында ол соңғы кездері танымал болып жүр. Өздерің түсінгендей, бұл арнада ойын туралы түсіретін канал. Видеолары жақсы, қызықты, сапалы, басқа ештеңе айта алмаймын. Менің ең жыныма тиетін канал. Немене істеп тұрсың мына? Өткен видеода топқа кірген болатын. Осы видео тіпті топ 3-ке кірді. 792 мың подписчигі бар немене деген канал. Бұл да хайповчик хайпажырлардың бірі. Өңшең, ұятсыз және хайповый темаларға видеолар түсіреді. Өздерің көріп тұрғандай, міне, неме видео мына, не видео мына экранын көріп тұрсың ба? Егер сен бұларынан көретін болсаң және подписчик болсаң, мүмкін психологқа бару керек шығар саған. Бұл арна туралы ештеңе айтқым келмейді, так что ештеңе айтпай қойын, тезірек келесі арнаға кеттік.
Екінші орында тағы да Али Кезет. Али Кезеттің бұл бірінші арнасы. 988 мың подписчигі бар. Бірінші арнасында да, екінші арнасында да Бұлманбет тек ойын сүре береді. Екінші арнаңда неге лайф деп аштың егер онда да ойын сүре берсең? Міне осы арнаң жетеді ойын сүруге. Және Қазақстандық ойындардың бұндай танымал екенін білмеппін. Осы топтағы почти 6 канал ойын туралы, қалғандары ғана басқа нәрселер туралы түсірген. Әрине, ойын түсіретін каналдарға қарсы емеспін, олар жақсы, қызықты. Бірақ та Қазақстанның YouTube арналарының топ чартында басқа да арналардың болғанын қалаймын. Мысалға, менікі сияқты арналар болса. Сол себепті менің арнама жазыл деймін. Жазылған соң барып бірінші орындағы арнаны бірақ айтамын. Жазылмасаң айтпаймын. Бірақ та бәрің білетін шығарсың бірінші орындағы арнаны. Ол әрине ылғи да пазл. Пазлға жазылмасаң өзің біл. Өткен видеода пазл тағы да топқа кірген болатын. Егер өткен видеоны көрген болсаң, бұларның не туралы екенін білесің. Мүмкін тіпті жазылған боларсың. Видеолары сапалы, қызықты, дыбыстары жақсы, бірақ көбінесе жүргенші видеолар түсіреді. Осының арқасында қазақ тілді YouTube арналарының ішінде алғашқы болып осы пазл арнасы миллионға жетті. Егер де бүгінгі видео қызықты болған болса, лайк бас. Және де келесі видеоны жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп қоңыраушаны басып қой. Себебі келесі видеода мен осы пазл арнасының табысы туралы видео түсіретін боламын. Олар қанша табады, қалай табады. Бүгінгі осы менің видеомнан көп ақпарат білдің деген үміттемін. Келесі видеода жолыққанша. Біз видео бітті қойды ғой. Сен әлі лайк баспадың ба не? Арнаға да тіркелмегенсің ба не?